Üstüme ağı alu arman kaynaldı. Almatıda pandemiya bastalgalı basın bäyge getirip jürgen askeri hospitaldın kızmetkerleri narazılık bildirdi. Kauptı keselge şaldıkkan naukastardı emdep jürgen mamandar prezident öde etken kosumşa tölümnen kurgaldık dep aşulu. Koronavirus yuqtırgan jandarga 3 aydan beri medicinalık kömek körsetuge kirisken kızmetkerlerdin bazınasın tilşimiz tıñdap kaytty. Алматыдағы әскери клиникалық госпиталь 3 айдан бері сарбаздарды емес коронавирусқа шалдыққандарды емдеуге көшкен. Қаладағы инфекциялық ауруханаларға сыймаған науқастар осында жіберіледі. Қауіп өтінде жүрген сол госпитальдің қызметкерлері еңбегіміз еленбей, президент уәде еткен үстемақыдан қағылдық деп қапалы. Бізді 22 сәуір айынан бастап провизорное отделение первой категории деп кіргізді. Бәрімізге кіретініңізді обещать етті. 850 мың ай сайын төлейміз деп. Содан бері әлі бір алған жоқпыз. Неше рет командирға да кірдік, бастықтарға да кірдік. Айтатындары шешіліп жатыр. Қазір әскери госпитальде 114 науқас індетпен арпалысып жатыр. Ал COVID-19-ға шалдыққандары күні-түні емдейміз дегендер қорғаныш құралдары жетіспей, өлместің күнін кешкендерін жасырмады. Өзім санитарка мынандай одноразовый халатты мен жуып даже жетпеген күндері болды. ССО-ға апардық, жуып бүктеп оны. Бәрін жұмысымыз өте қиын болды. Мен әлі күнге дейін мен екі адамның жұмысын жалғыз өзім істеп келе жатырмын. Қосымша ақы төленбейді бізде. Айта кетейік, көзге көрінбейтін кеселге душар болғандармен тікелей жұмыс істейтін денсаулық сақтау қызметкерлеріне үстемақы берілетіні наурыз айының соңында белгілі болған. Яғни қауіптілігі аса жоғары саналатын бірінші санаттағы ақ халаттылар айлықтан бөлек 850 мың теңге көлемінде төлем алуы тиіс еді. Алайда қорғаныс министрлігі әскери дәрігерлерге мұндай ақы әзірге берілмейтінін айтты. Үстемақы әзірге тек денсаулық сақтау министрлігінің қызметкерлеріне қарастырылған. Ал әскери медициналық мекеменің қызметкерлері қосымша ақы ала алмайды. Жауапты ведомствоның бұйрығына сәйкес біз мұндай көмектен қағылдық. Бірақ премьер-министр бұл мәселені шешіңдер деп айтты. Себебі біз де өзгелер сияқты басымызды бәйгеге тігіп кеселмен күресіп жатырмыз. Қорғаныс министрлігі қарамағында қызметкерлер үшін күресуге дайын екендерін жеткізді. Тіпті олар денсаулық сақтау министрлігіне хат жолдап, әскери госпитальдің дәрігерлеріне үстемақы беруді сұрапты. Ал үй көрмей қауіп өтінде жүрген әскерилердің күтуден басқа амалы жоқ. Сымбат Ғалымбекұлы, Жақсылық Тілепберген, КТК, Алматы.